Жар-жар, желтоқсан желі сынды туындылармен халқа етене таныс. Ақын Абдрахман Асылбектің дүниеден өткеніне бір жыл. Осыған орай әншілер қауымы қаламгердің құрметіне ерекше кеш өткізді. Поэзия өкілінің өрнекті өлеңдері талай орындаушының репертуарында бар десек артық болмас. Бүгін мен ойлайым, бір үйдегідей бір емін еркін, анау айтқан бір дүрсіл-дүрсіл бір ондай кеш болмайды. Бірінші рет ақын, жазушы ақынның осы мекемеде еске алу кеші болайын деп жатыр. Емін еркін болады. Рояль, гитара. Аса бір басқа. Әдеттен тыс форматтағы бұл кештің ұйымдастырушысы Медеу Арынбаев. Өнері өкілі ақынның көзін көрген әріптестерін бір сахнаға жинауға барын шатырысқан. Енді ағамыздың енді өте маңызды ішкі философиясы күрделі әндерді жазатын еді. Сонда әндер қазір жетіспейді. Шарада New School әншілерге өз ренішін білдірген жалғыз Сырымтай емес. Мәселен, Ренат Гайсин тіпті кей жас орындаушылардың туындылары не жайында екенін түсінбеймін дейді. Қазіргі заманның өзінің бір енді бұрылымы болар. Әр енді стилі басқа әндер деген сияқты. Эстрада деген жалпы шоу-бизнес деген ол дамып кетіп жатқан кезде, сол кезде мәтінге бір басқаша бір қарайды біздің жастар. Одан бөлек бүгінгі әртістер өз әндерінің авторы атануда. Бұл тенденцияда жеңіл желпі туындылардың көбеюіне себепкер болуда дейді олар. Жеңіл әндерге жол ашылып кеткен. Сол жалпы енді әр маман өзінің ісімен айналысқан дұрыс. Мен де жаза аламын отырып жаңағыдай 3-4 сөзді құрап, бірақ жеңіл сөздерден. Бірақ жалпы әніңнің жаңағыдай ғұмыр ұзын болу үшін, ұзақ болу үшін мамандарға жүгінген дұрыс. Шымшық сойса да қасапшы сойсын ұстанымындағы Көшқалиев өз үндеуі жас әншілердің құлағына жетсе екен дейді.